Мұхтар Әуезов атындағы Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік университеті ғалымдарының жасаған инновациялық құралдары жергілікті диқандар арасында сұранысы жоғары ауыл шаруашылығы техникасына айналды. Осы оқу орнында өтіп жатқан өндірістік технологиялар және инжиниринг деп аталған 4-ші халықаралық конференция кезінде мұны шетелдік ғалымдар да ерекше атап өтті. 46 елден келген 120-дан астам ғалым қазақстандық әріптестерінің жетістіктерімен танысты, тәжірибе алмасты. Нұрлыбай Манабаевтың ойлап тапқан мына әмбебап құрылғысы диқандардың дала жұмыстары кезінде 4 бірдей қызметті қатар атқара алады. Оны жасауға металл да 4 есе аз кетеді. Сол себепті бағасы да арзан. Артықшылығы дала жағдайында 10 емес минутта 4 техниканың қалағанына ауыстырып қызметін атқара беруіңізге болады. Ешқандай бір болт қайқыз демейіз. Барлығы өзіндегі құрылғы өзінде жұмыс атқарыла береді.